Құрметті менің оқырмандарым, бүгін сіздерге Каспийден жаңа приложение шыққанын көрсеткелі тұрмын. Яғни Каспий қосымшасының арқылы сіз өзіңіздің пенсионный қанша жинағаныңызды және социальный қанша жиналып, қанша салып отқаныңызды барлығын осы жерден көре аласыз. Каспий қосымшасына кіріп, госуслугиға кірсеңіздер, цифровые документы деген тұр бірінші. Соған кіресіздер. Социальный анықтамасын, пенсионный анықтамасын алу үшін міне осы жерге кіретін боламыз. Справки дегенге кірсеңіздер, о пенсионных отчислениях, о социальных отчислениях деген барлық сіздің төлеп отқан суммаларыңызды осы жерден көре аласыздар. 3 айға, болмаса 6 айға, болмаса осы кезге дейін жинағаныңызды барлығын осы жерден таңдап, осы жерден көре аласыздар. Қай уақытқа керек сізге, соны белгілеп, получить справку дейсіздер. Минимум 2 минут, максимум 2 сағат аралығында сіздерге справка дайындап, тағайындап береді. Міне осылай сіздердің барлық жинап отқан, ай сайын төлеп отқан суммаларыңызды осы жерден толық көруге болады. Сізге соңғы 3 ай керек болсын, 6 ай керек болсын, әлде осы уақытқа дейін жинаған пенсионыңызды көргілеріңіз келсе, осы жерде тұрады. Келесі справкеде о социальных отчислениях дегенге кіресіз. Бұл жерде де сондай 3 ай, соңғы 3 ай болсын, жарты жылдық болсын, 6 ай болмаса 3 жылға болсын. Мен 3 жылды көре берейін. Бұл жерде де сол 2 минут болмаса 2 сағат аралығында күтесіздер, сіздерге справка дайындап беретін болады. Сол справканы сіздер өздеріңізге сақтап алуларыңызға болады. WhatsApp-қа поделиться етіп жіберуге де болады. PDF форматта шығарып ала бересіздер. Егер де пайдаларыңызға асып жатса, жарап жатса, лайк басып, комментарий жазып, бағалап кетіңіздер. Міне осылай көрініп тұратын болады барлығы. Ай сайын қанша салып тұрғаныңыз, қанша айға салғаныңыз, ай сайын қанша сумма төлегеніңіз барлығы осы жерде көрінетін болады. Міне осыны мына поделиться етіп, любой WhatsApp-ыңызға болсын, Telegram-ыңызға болсын жібере бересіздер. Осылай жіберіп қойыңыздар. Бұрын осы ақпараттың барлығын біз eGov арқылы көріп алып, справкаларды шығарып алып жүрсек, қазір енді Каспийде осындай приложение бізге мүмкіншілік беріп отыр. Сіздерге бұл ақпарат ұнаса, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Қоңыраушаны басып, каналыма тіркеліп алыңыздар. Декретке тапсырған декретнийларыңызды да, пособияларыңызды да осы жерден көруге болады. Сізге қанша ай, қанша сумма тағайындалғаны. Психоневрологический диспансер дейді, из противотуберкулезного диспансера дейді, из наркологический диспансер дейді. Пенсия, пособие барлығын осы жерден көре аласыздар. Осылай Каспий қосымшасы арқылы сіздер көптеген мүмкіншіліктер бар, қаншама справкалар ала аласыздар. Үйден шықпай-ақ, ЦОНға бармай-ақ, өзіңіздің Каспий приложениеңіз арқылы міне метрикелеріңіз бар, паспорт вакансия бар, Результат ПЦР бар. Неке қию дейді, удостоверение дейді, диплом, паспорт, барлығы осы жерде тұрады. Егер де сіздерде шықпай жатса, документтеріңізді толық обновить етіп алсаңыздар болады. Бұл жерден право, машина айдаушы кісілердің праволары да тұрады, техпаспорттарыңыз да тұрады. Егер де сіздерде қалталарыңызда, машиналарыңызда қалып қойып, сізге срочно керек болатын болса, осы жерде право, барлығы, техпаспорт тұрады. Соның бәрін көре бересіздер.